Қайырлы күн, қадірлі көрермен, Түркістан арнасын тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Ақтарига Мухаддас. Түркістан облысында билік өкілдері Созақ және Бәйдібек ауданының кәсіпкерлерімен кездесті. Айта кетсек, өңірі кәсіпкерлері ауыл шаруашылығы бойынша өзгелерден көш ілгері келеді. Олармен жүздескен облыс әкімінің орынбасары Ермек Кенжеханұлы және кәсіпкерлер палатасының өңірлік кеңес төрағасы Нұрал Әбішев былтырғы атқарылған жұмыстарды баяндады. Әрі осы жетістікке жетуге үлес қосқан бизнес өкілдеріне алғысын айтты. Одан бөлек тұралап тұрған кәсіп иелерінің базынасын тыңдады. Кей жұмыс орындарын аралап, жағдайын өз көзімен көріп қайтты. Түркістан облысы осы ауыл шаруашылығы саласында бірінші орынға келіп отыр. Бірақ әрине, біз бұл жеткен жетістігімізге мақтанбай, әрі қарай да осы орын сақтап қалу, өңіріміздің ауыл шаруашылық кешенін әрі қарай дамыту мақсатында жұмыс атқаруымыз керек. Мемлекет басшысы бізге үлкен міндет қойған, 2030 жылға дейін ауыл шаруашылығының өнім көлемін 2 есе арттыру. Бұл дегеніміз, бүгінгі таңда біз өткен жылы 1,2 триллион теңге болатын болса, 2030 жылға дейін кемінде 2-2,5 триллионға жеткізу қажет деген үлкен міндеттеме тұр. Су тасқынынан зардап шеккен аудандарға еліміздің түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек жіберіліп жатыр. Түркістан облысы Келес ауданының тұрғындары да игі іске өз үлестерін қосып жатыр. Онда гуманитарлық көмек қабылдайтын арнайы штаб құрылған. Қайырымдылық шарасында ұн өнімдері мен жолға жарамды заттар жиналып жатыр. Сондай-ақ киім-кешек, гигиеналық заттар мен тұрмысқа қажетті тауарлар бар. Келес ауданының атынан жақсылап қор ұйымдастырайық, жіберейік көмек, қол үшін берейік деген мәселені қойып отырмыз. Сосын мына Құдайдың бір салған ісі бұл, ауыртпалығы, Құдайдың сынағы. Тек бұған біргелесіп, халықты қолдап тұрып, ұжымдасып, ынтымақтасып қана шығатын мәселе. Әрдайым бір-бірімізді қолдау берейік, қолдау көрсетейік. Күшіміз әрдайым бірлікте. Елордада Қазавтожол ұлттық компаниясының экс-басқарма төрағасы Асқар Мұратұлы ұсталды. Ол аса ірі көлемде мемлекет қаржысын жымқырды деген күдікке ілінді. Бұл туралы Қаржы мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Сотпен күдіктіге қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Асқар Мұратұлы 2021 жылдың сәуірінде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің бұйрығымен Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы болып тағайындалған. Еске сала кетсек, 6 наурызда Қазавтожол ұлттық компаниясының Астана-Петропавл автожолына жауапты филиалы 605 тасымалдаушыдан негізсіз ақша ұстап келгені хабарланған еді. Алматыда жас жігітті соққыға жығып видеоға түсіргендер ұсталды. Ол әлеуметтік желілерде жарияланған. Оның кадрларында жігітті ұрып соғу әрекетін көруге болады. Видеоға түсірген адам жәбірленушінің бетіне нормауға кеңес береді. Ішкі істер министрлігі баспасөз қызметінің мәліметінше зорлық-зомбылық пен өзінше билік ету фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Бүгінде күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу жұмыстары жалғасып жатыр. Жалдамалы пәтерде есірткі өсіргендер ұсталды. Шымкентте полиция қызметкерлері қала ішінен күдік тудырған 37 жастағы көлік тізгіндеген азаматты ұстады. Темір тұлпарының ішін тексеру кезінде марихуана салынған 2 пластик ыдыс табылды. Сақшылары сосын оның жалдамалы пәтеріне де барды. Онда тіпті фитозертхана анықталған. Автоматты суарумен жабдықталған бөлмеде ер адам қара сора өсірген. Дәл осындай зертхана оның сыныптасының үйінен де табылды. Жалпы салмағы 13 келіден астам есірткі тәркіленді. Оның ішінде қара сора бұталары мен марихуана көшеттері бар. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынған. Түркістан облысында соңғы 3 айда заңсыз айналымнан 116,6 келі есірткі тәркіленіп алынды. Жалпы 212 дерек анықталған. Оның 12-сі тауар сату, тағы 64-іс есірткіні контрабандалық жолмен тасымалдау бойынша қозғалды. Бұл туралы Түркістан облысы әкімінің орынбасары Бейсен Тәжібаевпен өткен нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы штаб мәжілісінде айтылды. Сондай-ақ кездесуде дәріханаларда дәрілік заттардың рецептсіз босатылғаны туралы деректер де мәлім болды. Өңірде соңғы мұндай факт бойынша 3 айда 18 хаттама толтырылып, 3 миллион теңгеден астам айыппұл салынған.
жалғыз түйе асырап 100-ге жеткізген. Түркістан облысы Мақтарал ауданында 30 жылдан бері түйе шаруашылығымен айналысып келе жатқан әулет бар. Ыстыққа, құрғақшылыққа қыңқ етпейтін жануарды бағып, аз ғана уақытта оның санын еселеп көбейткен шаруа мұның құпиясын қалай түсіндіреді. Толығырақ сол аймаққа барып, қожалық иесімен сөйлесіп қайтқан тілшіміз Бексұлтан Бекпатша тарқатсын. Дүрия Естемирова шет тілі пәнінің мұғалімі. Ұлағатты ұстаз жұмысынан бос уақытта түйе бағып шұбат баптайды. Ол 1990 жылдары әкесі сатып алған жалғыз түліктің санын көбейтіп, бүгінде үлкен шаруашылыққа айналдырып отыр. Қожалық иесі өркешті жануарды бағудың қызығы да қиыншылығы да бар дейді. Бізде түйенің нар ғой, нар маясы, сол нардан өрбіткенбіз. Түркіменнің түйесі бар аралас. Жарты түйеміз қазір басқа жақта. Тоғайда төлдейтін малды үйде ұстаймыз. Барлық істің өзінің қиыншылығы бар. Түйе шаруашылығы да оңай емес. Төлдетуі, қарауы. Себебі ауылда басқа түйе жоқ. Енді ерекшелігі де бар, қиыншылығы да бар. Шаруа қожалықта бір қызығы, әрбір ойсыл қара түлегінің боталарының есімдері ерекше бір мәнге ие. Біріне Майбық деп есім қойған болса, біріне Ләйлі, біріне Ақмоншақ, ал енді біріне танымал боксшы Майк Тайсон есімі берілген екен. Бұл әрине осы шаруа қожалық иелерінің кішкентайларының ұсынысы бойынша қойылған есімдер. Ойсыл қара түлігінің бабын табуға ұл-қыздары көмектесе деген. Қожалық иесінің айтуынша төрт түліктің төресі атанған бұл малдың өзге жануарлардан ерекшелігі көп. Бір адам жұмыс атқара алмайды әрине. Үйдегілердің бәрі көмектеседі, бірақ сауында тек өзім ғана жүрем. Себебі түйе адам таниды, жады өте жақсы жұмыс істейді. Сондықтан бөтен адам маңына жолатпайды. Сол бір ерекшелігі сол. Қазақ атам баяғыда айтқан екен ғой, 100-ге жеткенде бір соқырым бар деп. Соқсап, бізде бір соқырым бар деп айта береміз. Қазіргі таңда ауыл маңындағы алқабын түйе жайылымы үшін ыңғайлап қойған. Тіпті түлікке қажетті жем-шөпті де өздері әзірлейді екен. Бүгінде әулетіндегі 6 отбасы толықтай түйе сүтін жыл 12 ай өздері тұтынып, артылғанын сатады. 1 литрі 1000 теңге. Мен өзім түйе малын өте жақсы көргендіктен әлі сойған жоқпыз. Және бір жақта түйенің етіне деген сұраныс жоқ. Сатылады кейде. Оның үстіне жасы жеткендері өз немесімен кетіп жатады, өліп жатады. Бірақ өзім бауыр басқандықтан көбінесе сатқызбаймын. Мақтарал ауданында өркешті жануарлар саны 500-ден асады. Дегенмен шаруалар жүгі ауыр түйе шаруашылығы бойынша мемлекеттен ешқандай субсидия қарастырылмаған айтады. Сондықтан бар үмітіміз 2,5% ауыл аманаты жобасының игілігін көру дейді олар. Бексұлтан Бекпатша, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Елімізде базарлар саны азайып барады. Бүгінде Қазақстанда 644 сауда базары тіркелген, бұл 2022 жылмен салыстырғанда 78-ге аз. Ұлттық статистика бюросының мәлімдеуінше, республикадағы 435 сауда базары қалалық жерде болса, 209-ы ауылда орналасқан. Ал базарлардың ең көбі Түркістан облысында екен. Бұл өңірде 114 сауда орны бар. Одан кейінгі орында Алматы және Ақтөбе облыстары тұр. Бізде пальма мен лимон ағашы да, банан көшеті мен магнолия гүлінің ұрығы да сатылады. Сарағаштық көшет сатушыларда осы аталған жеміс тұқымдары мен көшеттерінің бәрі бар. Экзотикалық тұқымдардың бағасы қанша, оларды қалай күтіп баптайды, Нұрдәулет Сыздық біліп қайтты. Сарағаш пен Шымкент қалаларын байланыстыратын автожол бойында сарағаш өнімдері саудалаңы бар. 14 жылдан бері мұндағы сатушылар тұрғындарға өсімдік тұқымдарын ұсынады. Ол жерден тек жергілікті халық қана емес, еліміздің барлық аймағынан келіп алатын да көрінеді. Голландский розалардың түрлері көп екен. Әр түрінен алсақ па деп көріп, бұл жерден көп өтеміз. Әр өткен сайын неше түрлі көшеттер жаңарып қалады көшеттер. Соның әрқайсысынан алып жақсы шығады бәрі де көгеріп. Сауда алаңында 6 дүкен бар, оларға көшет Сарағаш пен Ташкенттегі тұқымбақтардан жеткізіледі. Сатушылар жағы бұл істі табысты дейді, сондықтан кәсібиелері отбасы болып саудамен айналысады. Тіпті 7 жастағы Расылдың өзі демалыс күндері ағасы мен ата-анасына қолғабыс етеді. Демалыс кезде мамаларыма көмектесем, бұл кезде мамаларым көшет сатады. Ал көшетті күніне 20-30 рет сатады. 30 дана деп қой? 30 дана. Мен гүлдерге қарай, менің бауырым 3-4
Олар Алихан, Байкен. Байкеннің жасы 3-те, ал Алиханның жасы 2-те. Олар мама, папа көмектесе ма, сияқа кел? Жоқ, олар кішкентай. Расул әкесі Сералы Құрбанұлы мен экзотикалық жемістер сатады. Мәселен, лимон көшетін 5000, банан мен пальма көшетін 20000 теңгеге бағалайды. Осылардың ішіндегі ең қымбаты магнолия гүлінің ұрығы. Бағасы 30000 теңге. Сатушыдан көшеттердің оңтүстік өңірге қалай жерсінетінін сұрадық. Бастысы күтімі жақсы болса, жас бұталар жайқалып өседі дейді олар. Мысалы, жазда бұл 4 күнде 5 күнде суару керек. Суарып, дәрі беру керек. Карнебин бері көріп, алмапос бері көріп дәрі. Берсе, ағаш өседі, деміс өседі, деміс береді. Оған қиып тұру көріп. Сарығаш сауда алаңы аптаның 7 күнінде де 24 сағат бойы ашық, сатушылар 2 ауысымда жұмыс істейді. Дұрдәулетсіздік, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістан облысы Жетісай ауданында заманауи спорт кешені пайдалануға берілді. Онда республикалық жарыстарды өткізуге болады. Заман талабына сай салынған кешенде қандай спорт түрлерімен айналысуға болады? Әріптесім тарқатып айтсын. Аудан орталығы Жетісай қаласында бой көтерген спорт кешені соңғы үлгіде салынған. Ғимаратта үлкен спорт зал, жаттығу залы және сабақ өтуге арналған арнайы бөлмелер бар. Өңірде осы уақытқа дейін мұндай спорт кешені болмаған. Барлық деңгейдегі облыс чемпионаттарын, аудан чемпионаттарын, республикалық халықаралық чемпионаттарын өткізуге болады. Яғни бокс, күрес түрлерін, волейбол, баскетбол, футзалдың барлық түрлерін өткізуге болады. Одан бөлек кешке сағат 19:00-ден 7, яғни 7-ден бастап 10-ға дейін бұқаралық спортпен осы ауданның тұрғындары келіп күнделікті шұғылданады. Соған мүмкіндік беріледі. Одан бөлек мына тренажер залымыз бар. Ол жерде де осы ауданның тұрғындары және спортшылардың жарысын алдындағы дайындықтарына мүмкіндік беріледі. 15 айда пайдалануға берілген спорт кешеніне негізі қаланғанына 3 жыл болған Жетісай спорт клубы мекемесі жайғасқан. Заман талабына сай салынған ғимаратта балалар мен жас өспірімдер спорттың волейбол, баскетбол, футзал, ауыр атлетика, стол теннисі түрлерімен айналыса алады. Сондай-ақ кешенде еркін күрес, тайквандо және бокспен шұғылдануға мүмкіндік бар. Қазіргі спорт кешенімен біздің мектептегі айырмашылық ол өте көп. Себебі біздің мектепте волейболға толық жабдықтар, яғни жаттықтыруға арналған жабдықтар толық емес, ал бұл жерде барлығы толығымен берілген. Яғни толығымен шұғылданып, волейболды одан сайын дамытуға мүмкіндік бар. Ал мектепте де қазіргі тағдыда болады, бірақ айырмашылық өте көп. Аптасына 4 күн болады, бір күн демалыс болады. Ғимаратты салуға бюджеттен 1 миллиард 174 миллион теңге қаржы бөлінген. Кешеннің аумағы 1 гектар. Нысанда дәрігерлер кабинеті мен киім ауыстыратын және жуынатын бөлмелер бар. Жетісай спорт клубындағы үйірмелерде 860 оқушы спорттың 8 түрімен тұрақты түрде шұғылданып келеді. Олармен 27 жаттықтырушы мен 13 нұсқаушы жұмыс жасайды. Бексұлтан Бекпатша, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер.